Хамрахул, мен саған былай айтайын. Сендер Диана екеуін просто таныстық үстінде болдыңдар, я алдыңғы неде. Таныстық үстінде болды да, таныстық тоқтаған кезде сен қалай қиналдың, неге қиналдың, сен маған айттың, Диана өзгеріп кетті. Диана, былай екеуің, былай таныспай жүргенде, бұлар шын айтады, неге Шерхан өте дұрыс айтты. Бұлар танысып ортаға шықпай тұрса, екеуі күшті болады, отдача бір-біріне. Хамрахул, Диана. Ойнап. Аға күшті. А ортаға шығып, по-серьезно неге келген кезде, уже бітті. Болмайды. Диана өзгереді, Хамоның сөздері ұнамай қалады, жанады, бүйтіп күйме, бүйтіп сүйме, маған бүйте береді, сүйте береді, Хамо маған ренжи береді деп. Көрдің ба? Вот сондайда, просто сен таныстық үстінде сондай болды ғой. Енді сен танысып ертең жұп боласыңдар, ол жұп құла, обязательно жұп құлады, ертең мойлы айтады, немене жұп болмайсың сен, айдан ашығады жұп болыңдар дейді, сонымен жұп боласың сен. Қара, жұп болғаннан кейін тағы да Диана өзгереді, сен жының атеді, екеуің айырылсасың, ол кезде сен қалай қиналасың, білесің ба? Енді ақкенттіктер мен ойлаймын, жай ғана өз досының сөзін сөйлеп қорғап отыр, Диананы тек қана кінәлі етіп шығарып отырған сияқты. Жерде Диана ханым негізі бар ғой, бұл жерде былай айта кетейінші, Хамо егер де шынымен де Диананы өте қатты жақсы көрсе, иә, ол мынандай сөздерге жол бермеуші еді. Өйткені жігіттер қазір Дианаға тікелей атылып отыр да, вот Диана сен кешірім сұра, сен оның намысыңа тидің дегендей. Диана айтты ғой, бағана мөлдір өте дұрыс айтып кетті да, өз үйлерінде өз тілдерінде сөйлеседі екен. Өйткені ол сенің отбасыңды өзінің болашақ отбасы ретінде естіте алған, түсінесің ба? Және де Хамрақұл, егер сен еркек болсаң да, мен не істерімді білмеймін, ол қыздардың әңгімесі, мен не істерімді білмеймін, не істеймін дегенде. Сен ұнатсаң, сезім болса, Диананы, Диананы олай қалтырмады, дәл қазір өзінің шешімді қабылда. Мен саған шешім қабылда деп тұрмын. Ер азаматқа екі ойлы болған жараспайды. Жаңа мөлі сен айтып отырсың ғой, достары не қылып жатыр деп ше, көрдің ба? Тура осындай қыздар да үйсті азғыртып жіберген кезінде. Түсініп отырсыңдар ма? И сендер бірге тауға барып келген кезде, бірге тауға қалай барып келдіңдер? Содан кейін Диана басқа қыз болып кетті. Кейін тағы да жаңадай біздің балдардың арасына үйтіп от салмай қойыңдар. Мүмкін мына қызбен айырылысып кетті, мүмкін араласпай кететін шығар, мен балдармен до конца араласамын ғой, полигон болып менің достарым, дұрыс па? Одан кейін менің отношениямға келген кезде жаңадай достар атылып отыр емес, мен үйде қалай жүрдім соны көргенін айтып отыр. Просто ол кезде де мысалы қазір сөйлесіп бастадық қой Диана мен ше, Диана ханым, мен айтамын да, неге сен сол кезде басқа болып кетесің да, а қазір менімен сөйлескен кезде кәдімгідей уже осыған мен саған айта салайын, сенің үміткер болып жүрген кезде қадырың түсінбеді ғой, сен қатысушы болғаннан кейін қадырың түсініп тұр да сенің ше. Одан қандай райсың? Сондай кезде бұл қадырың түсінетін, осындай кезде ғана түсінетін адам саған керегі не бауырым? Жоқ, есің жина просто, болды.